Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен өте дәмді тіске басар дайындағым келіп тұр. Ол үшін бізге пияз керек. Өте жіңішке етіп тураймыз, майдалап. Және де пиязымызды турап болғаннан кейін бір қасық сары майымызды қызып тұрған табаға салып ертеміз. Және пиязымызды еріген сары майдың үстіне салып араластырып қуыратын боламыз. Яғни пиязымыз жұмсарғанша осы ыдыста қуырып аламыз. Содан соң сиырдың фаршын аламыз. Сиырдың фаршы міндетті түрде өте аз майлы болу керек, яғни майсыз сиырдың таза етті фаршын алғанымыз дұрыс болады. Жақсылап қуырамыз, жан-жақты ірі кесектерін барлығын бөліп, майдалап қуырғанымыз дұрыс болады. Барлығы қуырғаннан кейін бұқтыруға бетін жауып, астын аз етіп бәсеңдетіп қоямыз. Содан соң бір помидорды турайтын боламыз, майдалап. Барынша 4 бүріштеп майдалап турағандарыңыз дұрыс болады. Помидорды турап болғаннан кейін сарымсақ тураймыз, яғни чесногымызды майдалап турағанымыз дұрыс болады. Бір чесногымызды турап болдық, және петрушка қосамыз, яғни кәдімгі петрушкамызды видеода берілгендей етіп майдалап турап шығамыз. Және барлық өнімдерді біріктіріп етіміздің үстіне, қуырылып жатқан етіміздің үстіне саламыз. Өте дәмді, өте керемет иіс шығады. Тәбетіңізді ашарлықтай иіспен барлығын жақсылап араластырып қуырамыз. Тағамның тұзын, бұрышын келтіреміз. Жақсылап қуырылған, дайын болған етімізді бөлек ыдысқа салып аламыз. Содан соң ерітілетін сырымызды аламыз. Яғни кез келген сметанковый сыр бола береді. Мендегі кома сметанковый. Осындай еритін сырды алып, теркадан, үлкен теркасынан өткіземіз. Яғни үлкен насаткасынан өткізіп аламыз. Сырымыз дайын болды. Енді осыны біздің начинкамызға салып араластырамыз. Етпен араластырамыз. Начинкамыз дайын, тұзын, дәмін барлығын көреміз. Және мендегі магнумның багеті, яғни кішкентай багетті алдым. Сіздер үлкен багет болса багетпен жасасаңыздар болады. Және үстіндегі крышка сияқты етіп ашамыз. Ортасынан нанды бөлігін, яғни жұмсақ бөлігін алып тастағанымыз дұрыс болады. Тым көп нан болмас үшін, және де шұңғыл етіп пышақтың көмегімен кесіп аламыз. Видеода көріп отқандарыңыздай барлығын алып бөлек аламыз. Және де ішіне начинкамызды толтыра
салатын боламыз. Өте қызықты рецепт, сол себептен міндетті түрде жасап көріңіздер менімен бірге. Мінекей содан соң противеньге қойып, духовканың ыдысына астына пергамент төсеген және үстіне тағы да сырымызды сеуіп духовкаға 20 минутқа 180-200 градусқа қойып алсаңыз болады. Духовкаңыздың қызуына қарай 15-20 минутта міндетті түрде қадағалап қарап отырыңыздар, күйдіріп алмас үшін. Сырымыз еріп, нанымыздың үстінен бір қытырлақ дәм келгенше, дайын болғанша жасап алғандарыңыз дұрыс. Мінекей қытырлаған өте дәмді нан болады. Астарыңыз дәмді болсын, менімен бірге дайындаңыздар. Өте дәмді. Міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып, сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Мен барлық комментарийді оқимын және қазақша каналдың дамуына үлес қосқаныңыз болады. Ас болсын.